Ел егемендігінің басты кепілі ана тіл. Тіл бар жерде ұлт бар, ұлт бар жерде ұрпақ бар. Мемлекеттің дамуы, елдің өркендеуі, сайып келгенде тіл тағдырымен тоғысады. Қазақ тілі талай ғасырды басынан кешірді. Қилы кезең тарихи дәуірлердің тезіне төтеп берді. Қазақтың біртуар ақыны Мағжан Жұмабаев ұлтқа тілінен қымбат нәрсе болмақ емес. Бір ұлттың тілінде сол ұлттың сыры, тарихы, тұрмыс тіршілігі, мінезі айқын көрініп тұрады деген болатын. Иә, тіл әрбір ұлттың мақтанышы. Әр азамат өзінің ана тіліне көзінің қарашығындай қарауы тиіс. Себебі тіл жоғалса, ұлт та жойылады. Сондықтан тілге құрметпен қарау, оны білу әрбір қазақстандықтың басты міндеті. Қазақстан Республикасында тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасын орындау мақсатында Батыс Қазақстан облысы мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы жыл сайын ересек тұрғындарға мемлекеттік және ағылшын тілді тегін оқыту курстарын өткізіп келеді. Биыл өңірде 1400 адам қазақ және ағылшын тілдерін үйренеді деп жоспарланған. Тіл еліміздің іргетасы, егемендіктің кепілі. Оны білу әрбір қазақстандықтың басты міндеті. Жыл өткен сайын ана тіліміздің мәртебесі өсіп, абыройы арта түсуде. Биыл мемлекеттік тілді тегін оқыту курстарын Арда Медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өткізсе, ағылшын тілін оқыту курстары білім оқыту орталығының құзырында. Мемлекеттік тілді меңгеріп жатқандардың жалпы саны 322 адам. 21 топ бойынша 10 оқытушы жұмыстануда, дәл қазір достық үйінде екінші топтың 11 тыңдаушысына тәуелдік жалғауы тақырыбы түсіндірілуде. Бүгінгі сабаққа біз де қатысып көруді жөн көрдік. Бірге болыңыздар. Тәуелдік жалғау. Тәуелдік жалғау осы окончание печатной формы дейді. Орыс тілінде бір нәрсенің бір тәуелділігі тек қана есімдік арқылы беріледі. Ал на казахском языке обязательно каждое лицо склоняется. Каждое лицо свое окончание имеется. Мысалы, менің атым первом лице м. Екінші жақта сенің атың, үйің, қалаң, көшесі. Окончание ын. Сіздің атыңыз, үйіңіз, қалаңыз, көшеңіз. Окончание ыңыз, үңіз, мыңыз, мыңыз. Шет тілді мектептерде қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін Әділхан Тілекқабылұлының осы салада 22 жылдық тәжірибесі бар. Ол ересектерге әліппеден бастап үйреткеннен гөрі алдымен күнделікті қарым-қатынаста қолданылатын сөздерді жаттап, жалғауларды меңгеру оңай болады дейді. Көпшетеуде түбеден кейін көптік жалғауларды жалғаймыз. Тек бірінші жақта біздің атымыз. Мысалы, менің атым болса, үстіне біздің атым ыз және із жалғаймыз. Біздің атымыз, үйіміз, қаламыз, көшеміз. Ал екінші жақтан бастап, негізгі түбірге бірінші көптік жалғаулар жалғаймыз. Ларлер, дарлер, тарлер. Қазақ тілін үйретуде қиындығы, жалпы қиындық деп қиындық болмас, жалпы адам ниеті болу керек. Егер адам ниеті тілді білем деген құлшынысы болса, ол адамды тілді тезірге үйренеді. Оның үстіне біздің қазақ тілі, жалған балы тілі ғой, көбінесе осы жалғауларды жақсы меңгерсе, көптік жалғау, септік жалғау, оның үстіне ең маңызды тәуелдік жалғау, жіктік жалғауларды жақсы меңгере білсе, адам ауызекі сөйлеу дағдысын қалыптастырады. Міне осы алғашқы қадамнан өткен тыңдаушы әрі қарай қазақ тілін үйренуге де мүмкіндігі көп болады. Ең алғашқы осы қадамнан өтсе, жіктей білсе, септей білсе, тәуелдей білсе, ол қазақ тілін үйренуді бастайды. Және сол арқылы әрмен қарай өзінің тілдік дағдысын дамыталады. Менің өзімде бүгін таңда үш тобым бар. Оның бірі жеке азаматтар. Олар
өзінің ынтасымен, қазақтың үйеніп келген, үлкен ынтамен келгенде, ол қазақ тіліне деген құлшынысы өте жоғары. Одан кейінгі осы достық үйінде Қазақстан халық ассамблеясының ана қоғамдық келісім аясындағы тыңдаушыларымыз. Олардың осы қазақ елінде тұрып жатқандықтан, қазақ елінде осы достықты нығайтуға атсалысып жатқандықтан, олар да қазақ тілін көптеп білуге, терең білуге деген құлшынысы өте жоғары. Одан кейін үшіншісі мемлекеттік мекеме, ол прокуратура. Онда ана мемлекеттік тілді білу міндетті, сондықтан да тыңдаушылар көптеп қатысады. Курсқа қабылдаудың алғашқы күні міндетті түрде тест тапсырмаларын орындаудан басталады. Нәтижесіне байланысты деңгейіңіз де анықталып, тапсырмалар беріледі. Бастауыш деңгейден бастап, жоғары санатқа дейін арнайы дайындалған оқулықтары да бар. Азаматтарды қазақ тіліне оқытуға арналған арнайы республикадан шығатын А1, А2, В1, В2, С1 деңгей бойынша оқулықтар бар. Бұлар белгілі мамандыққа, белгілі салаға оқытпайды. Олар жалпы қазақ тілін үйренуге, ауызекі тілін үйренуге, қоршаған ортада қарым-қатынас жасай білуге үйретеді. Тілді меңгерушілер қазақ тілін мемлекеттік тіл емес, ана тілім деп санайды, құрметтейді. Бір ай көлемінде ешқандай қиындыққа кез болмағанын, керісінше күн санап құлшыныстары артып келе жатқанын айтады. Менің атым Альмира, мен Ресей елінен келдім. Қазақ тілін оқып жүргеніме бір ай болды. Қазақ тілі менің ана тілім. Сондықтан мен еренеп келеді. Мен 38 жастамын, мен Орал қаласында тұрамын, мен жекеменшік фирмада есепші болып жұмыс істеймін. Қазақ тілін оқып жүргеніме бір ай болды. Әзірге ешқандай қиындық жоқ. Бүгін сабақта үйренгенім менің кітабым, сенің кітабың, сіздің кітабыңыз, оның кітабы. Ассамблея жастарының тіл білуге деген талпынысы жоғары. Қазақ тілін толық меңгерген этнос өкілдері қоғамның түрлі салаларында қызмет етіп, ел дамуына үлес қосуда. Сәйкесінше достық үйінде жаңа технологиялармен қамтамасыз етілген мемлекеттік тілді меңгеру сыныптары да жасақталған. Құшағы кең қазақ елі талай ұлттар мен ұлыстарға пана болды, отан болды. Қазіргі уақытта қазақ жеріндегі өмір сүріп жатқан көптеген өзге этнос өкілдерінің ынтымағы, татулығы, тыныштықта өмір сүріп жатқаны бұл бүкіл әлемге үлгі деп айта аламыз. Қазіргі уақытта бізді қуантатын жағдай елімізде мемлекеттік тілді меңгеруге басқа өзге ұлт өкілдерінің қызығушылығы күн сайын артып келеді. Бұның бір себебі қазіргі уақыттағы ол кісілердің адамдармен қарым-қатынасы, және де шығармашылық өсуі, және мына бәсекеге қабілетті заманда өзінің манағы бір тілді білсең бір адам, екі тілді білсең екі адам деген жақсы сөз бар. Сондықтан да осындай өздеріне қажетті болғаннан кейін, әрі олардың бойындағы Қазақстанға деген патриоттық сезімнің арқасында осы қазақ тілін меңгеруге құмар, меңгеруге қызығушылық танытатын жастар көбейіп келе жатыр. Әсіресе осы Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы этномәдени орталықтардың ассамблея жастарының өкілдері қызығушылық білдіріп ұсыныс тастауда. Достық үйінде былтырдың өзінде екі топ А деңгейіндегі екі топ бітірді. Қазақ тілін меңгеріп мемлекеттік тілді биылғы жылы тағы да осы маусым айынан бастап Б деңгейін оқытып жатыр. Достық үйінде екі кабинет қазақ тілі мемлекеттік тілді оқыту кабинеті жабдықталған. Ол кабинеттер соңғы үлгімен, компьютерлермен, технологиямен, соңғы үлгімен жабдықталып, бүкіл оқулықтармен, түрлі көрнекіліктермен байытылған. Бұл манағы курсқа келген әрбір тыңдаушыға жақсы әсерін береді деп ойлаймыз.
Көбіне тұрғындар қазақ тілін қажеттілік туындағанда ғана үйренуге тырысады. Қажеттілік қалыптасу үшін қатаң тәртіп керек дейді сала мамандары. Қазақ тілін жай үйреніп жатқанда бар. Олар бұған дейін қазақ тілінің қажеттілігін көп сезіне қойған жоқ. Қазіргі таңда қазақ тілі деген қазақ тілі жыл өткен сайын талап деген сұраныс деген күшейіп келе жатыр қоғамда. Міне осыны сезініп, түбі қазақ тілінің осы мемлекеттік деңгейі жоғары болатынын сезіп, түбі мемлекеттік барлық азаматтар қазақ тілін білетінін, білуге ұмтылатынын сезіп, олар да осы қазақ тілін білуге ден қоя бастады. Оған дейін 4-5 жыл тосында адамдардың ниеті мағамнан үйрет, мағамнан үйретпе деген сияқты болды. Сіз деген бүкіл бастан бастап, әліппеден бастап үйрет, мен ештеңе түсінбеймін деген әңгімелер болды. Бірақ та ол қай елде болсын, қай мемлекетте болсын, саған ешкім әліппеден бастап үйретпейді. Осылай ауызекі сөйлеуден тыңдауды арқылы, адамға еліктеу арқылы, көшедегі сөздерді біреуден есту арқылы адам тілді үйренеді. Ең бірінші адам тілді үйренуге қажет сол оқу емес, адам бірінші тыңдап. Мен де тыңдаушыларыма айтам, сізде қазақ тілін үйренгілеріңіз келсе, қазақша сөйлеп атқанда көбінесе тыңдаңызды. Тіпті ол көшеде кетіп қайғанда сөйлесіп бара жатсын, автобуста сөйлесіп бара жатсын, машинада өлең айтып жатсын, соған назар аударсаңыздар, соған дағдылансаңыздар, бірінші түсінбеген нәрсеңіз екінші тыңдағаннан кейін сізге түсінікті бола бастайды. Және сол арқылы бастапқы қадам жасайсыздар. Жалпы мен қазақ тілін білмеймін деп келген адамның өзі тақырыпты ашып, күнделікті қолданатын сөздерді қолданып айта бастағанда олар білетіні көрінеді. Олар естіп жүргені, мектепте оқыған болсын, көше естіген болсын, жалпы қазақ достарының ауыздан естігені болсын, сондай нәрсе естіп қалса, ата, әже, үй деген көше деген сөздерді, мысалы күнделік қолданатын сөздерді, даңғыл деген сөздерді олар естіп жүр, және олар жылдам қабылдайды осы арада. Жылдам түсінеді, аудармасын жақсы біледі. Көбі біздің Қазақстан тұратын өзге ұлт өкілдері қазақшаны айта алмағанымен жақсы түсінеді. Міне осы түсіну арқылы, түсіну қайдан, ол есту арқылы. Ол сөзі түсінсе, ол әрмен қарай ол сөйлеуге, үйренуге деген қабілеті дами бастайды. Қазіргі таңда қазақ тілі ғылым мен білімнің тіліне айналып келеді. Күннен күнге мәртебесі артпаса, кеміген емес. Әрине, заман ағымына қарай өзге тілдерді де білген абзал. Осы орайда ел президенті ортақ отанымыздың тағдырына жанашырлығымыз біздің азаматтық сана-сезіміміздің өзегі болып қала береді. Ал ұлттық толеранттық өткен заманның дәуірлеріне және түрлі мәдениетке деген құрмет, мемлекеттік тілді және де басқа тілдерді білу Қазақстан азаматтарына тән қасиеттер деп, мемлекеттік тілмен қатар өзге де тілдерді меңгеру заманның талабы екенін атап көрсеткен болатын. Бүгінде әмбебап тілге айналған ағылшын тілін білуге ниетті жандардың қарасы қалың. Хакім Абай қанша тіл білсең, сонша адамсың деп пайымдайды. Иә, өзге елдің тілін, мәдениетін білу өрісіңді кеңейтеді, жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Слушатели есть возможность получить. Қаламыздың тұрғындарына қазақ және ағылшын тілін тегін оқу курстары үлкен мүмкіндіктер сыйлайды. Қазір жаз мезгілінде көп мамандардың демалыс уақыты. Тыңдаушыларым түрлі саланың мамандары. 18 жастағы студенттерден бастап зейнет жасындағылар да бар. 41 топ бойынша 592 адам тәлім алуда. Ұйымдастырушылар барлық техникалық мүмкіндіктермен қамтамасыз етіп отыр. Мен өзім 2022 жылы қазақ тілі курсын А2 деңгейі бойынша тәмамдап, докторантураға түстім. Өз тілің бірлігі үшін, өзге тіл тірлігі үшін деп ағылшын тілін меңгеруге кіріскен Ләззат Мәденова Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің педагогика факультетінің аға оқытушысы. Бәсекеге қабілетті маман болу үшін көп тіл білу маңызды дейді кейіпкеріміз. Менің есімім Ләззат Мүсеғұлақызы, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті
мектепке дейінгі және бастаушы оқыту педагогика білім беру бағдарламасы бойынша аға оқытушы қызметін атқарамын. Осы ағылшын курсын біз әр жылдарда оқимыз, бірақ биылғы ерекшелік осы кезекті демалыс уақытында бізге мол мүмкіндік беріліп жатыр. Курс тегін оқуға, және де оқу ұзақтығы 120 сағатты құрайды. Сол себепті де бұлында лексикадан, грамматикадан, және де өзіміздің сөздік сөйлеу дағдымызды қалыптастыруға мол мүмкіндік бар. Күнделікті сабақтарда біздер осылардың барлығын толыққанды қызмет барысындағы қолданатын терминдермен, күнделікті қолданатын өздеріміздің сөздеріміздің барлығын толық меңгеруімізге мүмкіндік бар. Біз жоғары оқу орнының қызметкерлері ретінде кез келген ақпаратты өңдей алатындай, онымен жұмыс жасай алатындай, және сол ақпараттарды толыққанды өзіміз меңгеріп түсіне алатындай дәрежеде болу үшін тілді меңгеру аса қажеттілік. Соның ішінде қазіргі таңда біз кез келген біліктілікті арттыру курсын болмасын, өзіміздің еңбек жолымызда, қызметімізде болмасын, тілді меңгеру өте қажет. Соның ішінде ақпарат құралдарының материалдарды өңдеу барысында түрлі сайттарды, интернет, қазіргі кейбір жаңалықтардың барлығын сауаттылық ол міндетті түрде қажет. Сабақ кестесі топтағы тыңдаушылардың жұмысына кедергі келтірмейтін тиімді уақытқа бекітіледі. Тіпті қашықтықтан оқыту бағдарламалары да қарастырылған. Әр күнгі тапсырмаларды блочный, олардың барлығын дайындалып отыру үшін, қайтадан өңдеу үшін, сөздер жаттау үшін адамның бұл уақытының болғандығы тиімді. Сондықтан да бұл үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Тілді тек қана сол курсты жүргізетін адамға сәйкес те емес, ол курсты меңгеріп жатқан адамға да байланысты. Ондағы тапсырмалардың барлығын орындап отыру және еске сақтап отыру үшін сол себепті де қызметкерлердің сол уақытқа қарай бейімделуіне өте қолайлы деп есептеймін. Өзінің қызметінен тыс уақытта ол курсқа ден қойып соны толықтай меңгере алады. Яғни жоспарлы түрде, мақсатты түрде тілді меңгеруіне өзі жоспарлайды күнін. Ал егер де ол басқа уақыттарда болатын болса, уақыт жағынан сәйкес келмей қалуы мүмкін. Мен ағылшын тілінің пәнінің мұғалімі болмағандықтан, ол менде қажетті уақыттарда тек қайтадан белгілі бір уақыттарда қайталама оралып тұруы мүмкін. Сол себепте ұмытып қалуы мүмкін. Сондықтан да ақпараттарды қайта жаңғырту отыру үшін бұндай курстардан қалмауымыз керек деп есептеймін. Ағылшын тілін жетік білу жоғары білімге қол жеткізу үшін өте маңызды. Басқасын айтпағанда, балаңыздың қарапайым үй тапсырмасын қадағалауға да аса қажет. Қазір магистратураға түсу үшін, докторантураға түсу үшін тіл білуді, сосын жаңа өзің балаңды оқыту үшін де бірге өзің білген жақсы ғой деп ойлаймын. Сол себепті ағылшын деңгейі өте жақсы деңгейде көтеріліп келатыр. Сондықтан әр адамның тілді білген артық етпейді деп ойлаймын. Қазір мысалы кейбір бастауыш мектептерде 5-ші кластан басталады дейді, бұрын 3-ші кластан басталып жүрді, кейде 1-ші кластан басталып жүрді. Енді жыл сайын бағдарлама өзгеріп жатыр ғой. Сол себепті тек қана бағанағыдай курсқа беріп қоймай, баламен бірге өзің де дамып, өзің де оқып, сол балаға өзің біліміңді беріп, жеткізіп үйренген дұрыс деп ойлаймын. Мен енді былай қарасаңыз, көп нәрсені ұмытып қалғанмын. Келген басында қазір мына топқа қосылып оқыған кезде есіме түсіп, үйреніп жатыр. Бұл енді жаңағыдай үлкен бағдарлама ретінде бүкіл жерде көтеріп жатқан мәселе. Мектеп, колледж, университеттің ішінде де бұл енді жаңағыдай жоғары деңгейге шығу үшін бар, Қазақстан сол дәрежеге жету үшін. Бірақ енді өз тілінді құрметте дейді ғой, басқа тілді білген артық етпейді. Тіл үйренудегі ең маңызды қадамдардың бірі дұрыс әрі нақты мақсат қоя білу. Өйткені майданға мақсатсыз шыққан жауынгердің адасуы әп сәтте. Жалығып, ерініп қалатын сәттердің болатыны да жасырын емес. Тілді не үшін үйренемін, қанша уақытта үйренемін деген сауалдарға жауап беріп, өзіңізді темірдей тәртіпке бағындырыңыз. Сонда ғана нақты нәтижеге қол жеткізе аласыз. Тіл меңгеруде сенің қай жаста екенің маңызды емес. Кімнен, қалай үйренгенің де ұят емес. Өзің туып өскен елдің мемлекеттік тілін білмеуден арланбау ұят дейді бүгінгі кейіпкерлеріміз. Қымбатты көрермен, келесі кездескенше есен сау болыңыздар.